Сәлем, достар! Бүгін мен сіздермен осы WhoopiePie-дің оригинал рецептісімен бөлісетін боламын. Сондықтан да каналыма тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше кеттік! Видеоны бастамас бұрын, лайк қойып, астында қызылмен тұрған подписация батырмасын басып, колокольчикті қосып қойыңыз. Бізге керекті заттар бұл 80 грамм сары май, 4 жұмыртқа, 180 грамм қант, 200 грамм ұн, 10 грамм қопсытқыш, 100 грамм шоколад Қазақстан және де 20 грамм какао. Ең алдымен ыдысымызға 4 жұмыртқамызды жарып, оның үстіне 180 грамм қантымызды қосып, жақсылап тұрып миксерлейміз. Көпіргенше миксерлеу керек. Міне, біздің жұмыртқамыз бен қантымыз осылай көпіріп, ақ түске енуі керек. Енді ыдысымызға 80 грамм сары майымызды салып аламыз. Оны водяной баняға қоямыз. Оның үстіне 100 грамм шоколадты қосамыз. Қазақстан шоколадын қолданған жақсырақ, себебі оның дәмі ерекше болып шығып тұрады. Міне бағанағы еріген сары майымыздың үстіне барлық шоколадымызды саламыз, және де араластырып тұрамыз, осындай болып ериді, және бұның астын өшіріп, суытып аламыз. 200 грамм ұнымызға 20 грамм какао мен, және де 10 грамм қопсытқышымызды қосып, араластырамыз. Жұмыртқалы массамыздың үстіне шоколадты массамызды салып, електен құрғақ ингредиенттерді өткіземіз. Енді оны миксермен жақсылап тұрып араластырамыз. Ең алдымен онымыз шашырамас үшін осылай қоспай араластырып, кейін қосып араластыратын боламыз. Бізде осындай қоңыр түстес қамыр пайда болады. Пергаментті осылай 24 сантиметрлік форманың арасына салып, осылай ашып жапсақ, бізде домалақ форма пайда болады. Қазір осының үстіне қамырымызды жаямыз. Осындай формадан төртеу жасау керек. Мен қамырымды осылай төрт бөлікке көз мөлшерімен өлшемей осылай құя саламын. Қазір осылардың барлығын қасықпен жайып шығамыз. Міне қасықтың көмегімен осылай жан-жағына барлық жеріне түп-түзу ғып жаямыз. Ортасында немесе шеттерінде көп болып кетпеу керек, әйтпесе қамырымыздың бір бөлігі солай көтеріліп тұратын болады. Енді осыны 180 градуста 6-7 минут пісіреміз. Қорыштарымыздың бәрі пысып, суып болғаннан кейін кремімізді жасауға кірісеміз. 700 грамм творожный сырға 150 грамм қант ұнтағын қосамыз. Енді оның үстіне 33%-тық 250 грамм сливкиімізді құямыз. Барлығын жақсылап тұрып, миксердің жылдамдығын арттыра отырып, жақсылап тұрып миксерлейміз. Міне бізде осындай жұмсақ крем пайда болады, және осыны қазір осындай қапшыққа саламыз. Ыңғайлы болу үшін осындай ыдысқа кигіземіз. Бұл бізде кондитерлік қапшық. Және осыған кремімізден біраз бөлігін, ыңғайлы болу үшін біраз бөлігін салып аламыз. Міне осылай ыдыстан алып, жоғары жағынан қысып, ауасын шығарамыз. Менде бұл WhoopiePie-ға арналған арнайы насадка, кондитерлік дүкендерде сатылады. Подложкамызға немесе сіздерде тарелка болса, осылай кремімізді жағып аламыз біраз бөлігін, коржымызды ұстап тұру үшін. Содан соң коржымыздың біріншісін қоямыз, және де оның үстіне осылай шариктарды жасап шығамыз. Барлық шариктарды жасап болған соң кремімізді осылай ортасына жағып шығамыз. Қазір осыны спатуланы немесе қасықтың көмегімен түзеуге болады. Барлық жағына бір келгі ғылып осылай ортасындағы кремімізді жағып шығамыз.
Енді үстіне екінші қоржымызды қойып, дәл осылай барлық әрекеттерді жасап шығамыз. Және осының үстінен қазір үшінші қоржымызды да қоямыз. Кейін төртінші қоржымызды керсінше жақпен осылай аударып қоямыз. Қазір осының үстіне ганаш дайындайтын боламыз. 100 грамм шоколадымызға 60 грамм сливкиімізді құйып, осылай водяной баняға қойып, әркес сайын араластырып тұрамыз. Міне бізде осындай ганаш шығады. Қазір осыны ыстық күйінде тортымыздың үстіне осылай жағып, әр жағына біраз потектар жасап тамызып, осылай жағып шығамыз. Сіздерде осындай спатула болмаса, жай ғана қасықтың көмегімен де жасауға болады. Енді мен үстіне кремнің көмегімен жазып жазатын боламын. Кремімізді осындай қапшыққа салып аламыз кондитерлік, және де осылай басын кішкене ғана кесеміз, және ішіндегі ауаны шығарып тастау керек. Осылай қысып, ауамызды шығарып тастаймыз, және де торттың бетіне жазу жаза беруге болады. Міне осылай торттың бетіне қапшықты қысып, жазулар жазатын боламыз. Міне бізде осындай дәмі тіл үйіретін әдемі вупипай торты шығады. Ортасы кескенде осындай болады. Сондықтан да видео ұнаса, менің каналыма тіркеліп, мені қолдап кетіңіздер. Сонда видео күнделікті апта сайын шығатын болады. Және де балаларыңызға жасап беруді ұмытпаңыз.